Қарапайым халық сан жылдар кезекте тұрып, тірнектеп, қаржы жинап, арман болған баспананы өзара бөлісіп алған тұрғын үй құрылыс жинақ банк өкілдері өз еркімен мемлекетке қайтарыпты. Бәріне ме жетеуін президенттің қатаң сынына ұшырап, мәселені оң шешуге уәде берген банк басшылығы уәдесін орындапты. Бұл туралы Алматыда өткен орталық коммуникациялар қызметінде тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің төрағасы мәлімдеді. Қатаңсыннан кейін қарқынды жұмысқа кіріскен ұйым халықты баспанамен қамтамасыз ету басты мақсатымыз дейді. Өткен жылғы келеңсіздіктер қамшы болды ма? Банк басшылығының сөзіне сенсек, тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы баспанаға қол созғандардың саны бір жылда 50%-ға артыпты. Ал өзара бөліске түскен пәтерлердің жайы былай болған екен. Пәтерлер әкімшілікке қайтарылатын болады. Сәйкесінше ақша клиентке қайтарылады. Ал сол алдында өз еркімен қайтарылған 7 пәтер, қателеспесем, өз иелерін тапты. Тарату әкімшілік тарапынан кезекте тұрған адамдарға таратылған болатын. Клиент саны мен қаржы көлемін айтып мақтанған банк өкілдері баспанаға қалай қол жеткізуге болады деген сауалды да жауапсыз қалдырмады. Түрлі жеңілдіктер бар екен. Шарт жасаудағы құжат рәсімдеу кезіндегі түрлі төлемдер мен пайыздар айтарлықтай қысқарған. Ал жас отбасылар баспана алу үшін жеке куәлік пен жергілікті әкімшіліктің жолдамасы ғана жеткілікті. Төмендегі талаптарға сай келсе болғаны. Олар 29 жастан аспау керек және де балалы шағал болу керек. Әрине, олардың балалары болса, әр балаларына қосылатын балдар болады. Жаңа есептеледі, бұл жергілікті атқару органына келіп құжат тапсырған кезде оның бәрі есепке алынады. Әрбір балаға олардың өмір қандай жұмыс қызмет атқарып жатыр. Бұған қоса өтініш беруші жас отбасының атында ешқандай мүлік болмауы керек. Осындай шектеулерге қарамастан баспанаға қол созған жастардың қарасы көп. Тек Астана қаласында 672 пәтерге 5000-нан астам өтініш түскен. Осыны есепке алған банк тарапы алдағы уақытта тұрғын үйлерді көптеп салуды көздеп отыр. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро, 31-арна, Алматыдан.